Осы тұста солтүстік Қазақстан облысында медициналық бетперде тапшылығы сезілуде. Дәріханалардың есігін қағып шаршаған жұрт өңірде бетперде таппай сабылып жүр. Ал эпидемиологтар мұндай тапшылықты тұмаудың өршуімен байланыстырып отыр. Аталған облыста соңғы бір аптада 3000-ға жуық адам тұмауға шалдығыпты. Вирустың асқынған кезеңінде бетпердеге де сұраныс артқан. Оған қоса Қытайдағы коронавирусты халық арасында дүрбелең туғызған. Сондықтан бас ауырып, ыстығы көтерілген жұрт жаппай дәріханаларға ағылып, бетперде сатып алуда. Бірақ көбісі оны таппай әлек. Ал фармацевттер бетперде ел бойынша жетіспейтінін алға тартып отыр. Олар тұрғындарға байбалам салмай, бетпердені қолдан жасауға кеңес берді. Предлагаем населению. Тұрғындарды бетпердені сатып алмай, үйде отырып жасауға шақырамыз. Оның тиімді жолын барлығына жіберіп жатырмыз. Өкінішке қарай жұрт дайын затты сатып алуға әуес. Бетперденің тапшылығы бүкіл әлемге сезіліп жатқанын ұмытпау керек. Бірақ медициналық мекемелерде бетперде жеткілікті.